президент тарапынан айтылған. Сіздер қатысты қандай жаңалық болып жатыр? Арендалық төлемдердің бөлігін субсидиялау. Корона криз баспана нарығына қалай әсер етіп жатыр бізге? Осы мына коронавирус көрсетті де, біздің көптеген шығындарымыз артық екен. Қарапайым азамат ретінде елге бір пайдалы келгенсіз айтыңызшы, қалай ақша жинауымыз керек, ұялудың қандай жолдары бар, неден бастауымыз керек? Шетелге барудың қажеті жоқ, қымбат той жасаудың қажеті жоқ. Көрсеткішті жинақтаған ақшаға жыл соңында мемлекет 400 мың береді бір отбасына. Ерте неке бұзылу себептерін білерсің, осы баспананың болмауы. 6 жыл болып кезекте тұрғаным осы, неге менің кезегім жылжымайды деген сияқты. Бұл жерде кінәрат, кінә кімнен сонда? Кінәрат деп айтуға болмайды. Бізге қарай мүмкін тағы баға төмен түсетін шығар. Сөзді жақсы жаңалық айттыңыз, төмен түсу мүмкін деп. Армысыздар, құрметті Бақ.кз ақпараттық порталының оқырмандары, көрермендері, назарларыңызда Желмая жобасы және оның жүргізушісі мен Мақсат Толықбай. Бүгін бізде қонақта Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің орталық филиалының директоры Жансұлтан Матаев Мырза, қош келдіңіз. Бүгін тақырып өте өзекті, өйткені үйсіз жүрген әрбір адам үшін баспана ең бір өзекті тақырып қой. Сондықтан бір жағынан елге пайдалы кеңес болса дейміз. Кешегі жолдауында президент тарапынан айтылған, сіздерге қатысты қандай жаңалық болып жатыр? Енді бізге қатысты жаңалық жалпы сол алдындағы біздің бастап кеткен шаңырақ жобасы 5-10-20. 5-10-20 бағдарламасы, соны арға жалғастырамыз. Соған үлкен үміт артылып отыр. Яғни бұл бағдарлама ұзақ мерзімді болатынын айтылды. Одан кейінгі енді жаңалықтың бірі, бұрын соңды бізде болмаған бұл салада. Бұл әрине жаңағы арендалық төлемдердің бөлігін субсидиялау. Ол бойынша енді бүгінгі таңда қазір механизм тапсырма берілді. Осы қысқа мерзім ішінде механизм ойлап табылады. Айтылып жатыр, 80%-на дейін, яғни жалға төлеп жатқан пәтерлердің сол ақшаны осы мемлекет есебінен көмек береді. Яғни бұл жерде менің өз ойым, ол арендалық мысалы үйді салу біріншіден ол үлкен қаражат, екіншіден ол ұзақ мерзімді уақытты талап етеді. Сондықтан оған деген сұраныс өте жоғары. Сол кезек тұрған азаматтарды олмен қамтамасыз ету шамалы ұзақ кететін болғасын, мүмкін осындай шешімге келіп жатыр ау деймін. Сол өз арендалық баспана қазір бар ма, тоқтады ма әлде? Жоқ, ол бас бар ғой, ол бар әлде. Бар, ол әкімдіктер тарапында ол үйлер салынып, және жаңағы белгілі категориядағы санатта тұрған азаматтар, кезекте тұрған, олар жыл сайын бөлініп жатыр. Бірақ олардың саны қанша дегенмен жеткіліксіз, бәрін бірден қамтамасыз ету оларға мүмкіндік жоқ бірден. Сондықтан осындай қадамға барып жатыр деп ойлаймын. Механизм әлі нақты біткеннен кейін бұл бойынша тағы да хабарлама айтылады. Ақпарат беттерінде де біз түсініктеме береміз. Бүгінгі таңда енді екі күн кеше болғаны. Сондықтан қазір механизм жасалып жатыр. Жансұлтан мырза, жалпы әлемдік экономикадағы мына корона криз баспана нарығына қалай әсер етіп жатыр бізге? Енді баспана нарығына қалай әсер етіп жатыр дегенде, болжамдар бойынша үйдің бағасы, пәтерлердің бағасы түсу керек. Себебі қанша дегенмен өздеріңіз көріп тұрғандай, көптеген азаматтар жұмыстары қысқарды, көптеген жұмыс орындар әлде болса да, мысалы экономикада көптеген жаңағы кіші шағын бизнесті салаларында шектеу бар, мысалы жұмыстар ашылған жоқ. Мысалы кинотеатрлар болмаса, жаңағы кафелер кішкентай, фитнес центрлер, жаңағыдай үлкен жаңағы сауда ойын сауық орталықтарындағы жаңағы тамақтану жерлері мысалы әлі жабық тұр. Сол сияқты, сондықтан қанша дегенмен жалпы елдегі азаматтардың, халықтың табысы көтеріліп жатқан жоқ. Сондықтан ол кезегінде осы үйді сатып алуға деген сұранысқа әсер етеді, бәрі бірімен байланысты ғой. Сондықтан баға ондай қатты өсіп шарықтап жатқан жоқ, әлде болса күзге қарай мүмкін тағы баға төмен түсетін шығар. Тұрғындар сөзді жақсы жаңалық айттыңыз, төмен түсу мүмкін деп. Өйткені әртүрлі енді әңгіме бар ел арасында, кризис келе жатыр, соған байланысты құлдырайды екен дейді. Біреулер керісінше қазір алып алу керек екен, енді қайтадан қымбаттауы мүмкін деген сияқты, әртүрлі әңгіме. Қымбаттауға негіз жоқ қой. Қымбаттауға қалай болғанда не қымбаттайды? Егер де экономикада ақша көп болса, сәйкесінше сұраныс көп болған сайын оған ұсыныс та көп болады да, ұсынысты қамтамасыз ету үшін олар бағаны көтереді. Мысалы өйткені сұраныс көп болған кезде баға көтеріледі. Бұл жерде ондай сұраныс қатты көтеріліп тұрған жоқ қой, өкінішке орай. Енді бар сұраныс, бар, бірақ сол сұранысты қанағаттандыратын төлем жаңағы сатып алу несі мүмкіндіктері халықтың ондай жоғары емес қазіргі таңда. Сондықтан баға ондай қатты шарықтау, ондай болжам жоқ.
шанстамыз күндөс мемлекет бағдарламалары туралы айтамыз ғой. Бірақ біз үшін атында үй бар, азамат болуы мүмкін, ол қосымша жұмыс орнын ауыстырып басқа қаладан алғысы келеді. 50% жинап алуға болады деген бізде бар ғой жоба. Осының қандай талабы бар? Мен мысалы 50% жинадым делік. Бірақ заң түрде мен ресми түрде ешқай жерде жұмыс істемеймін. Мен ала аламын ба? Егер жинасаңыз, өзіңіз айтып отқан 50%-ын тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесіне сәйкес заң бар сондай. Сол заңға сәйкес 50% жинаса, ол кезде аласыз. Жұмысыңызды егер төлем қабілетін растай алмасаңыз да, 3 жыл жинаған адамға біз төлем қабілетін растауды талап етпейміз. Яғни 3 жыл өз кезегінде сол кестеге сәйкес өзі сол жинап шыққан адамға банк тарапынан сенім өте үлкен, оның қаржылық тәртібі де жоғары деп есептейміз. Себебі бұл ақшаны жинақтау оған да бір құптылық керек. Адамның өзінің дағдыланған соған ақша жинауға бір ыңғайы бар азаматтар, соған мақсат етіп, соған қол жеткізем деген азаматтар болғандықтан, ондай азаматтарға шектеу жоқ. А яғни 3 жыл жинау міндетті, иә? 3 жыл жинаған азаматтарға, 3 жылдың ішінде 50%-ын сатып алатын жинаған азаматтарға біз төлем қабілетін растау талап етпейміз. Ол маңызды мәселе. Екіншіден енді оның артықшылықтарын айтатын болсақ, бұл жерде жалпы осы жүйенің, яғни сіздің сол несиені алып, несие бойынша төлеп жатқан, егер жұмыс істейтін болсаңыз, төлеп жатқан несиелеріңіз жаңа сомасы ай сайынғы. Ол сіздің жаңағы салық төлеу базаңыз бар емес пе ай сайынғы? Белгілі бір мөлшер сіздің табысыңыздан соның ішінен шегеріп тастайды. Сол ақшаға азайтады яғни. Яғни ол сіздің төлейтін салығыңыздың сомасын азайтып, соған әсер етеді. Сондай пайдалылар бар. Одан кейін енді депозит бойынша айтатын болсақ, жалпы бір осыдай бір қарапайым азамат ретінде бір елге бір пайдалы келгенін айтыңызшы. Қалай ақша жинауымыз керек? Ұялудың қандай жолдары бар? Неден бастауымыз керек? Бастысы ол біздің осы тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі арқылы депозит ашу керек. Депозит ашу тегін. 17 жылдан бастап барлық комиссия алып бастады. Және де жаңағыда өзіңіз алдында айтып өткендей, бізде біз осы бірегей банктің біріміз еліміздегі. Бізде жаңағыдай заңмен рұқсат етілген қаржылық кеңесшілеріміз бар. Ол кеңесшілер, яғни сіздің жұмыс орныңызға болмаса, үйіңізге келіп, сізге тегін депозит ашып, осы жүйенің артықшылықтарын, ақшаны қалай жинақтау керектігін бәрін түсіндіріп береді. Қай жерден қалай үй алуға болады, қалай жинау. Оның ішінде мысалы отбасылық пакет деген бар. Яғни әр ашылған депозитке мемлекет жылына 200 айлық есептік көрсеткіште жинақтаған ақшаға 20% сыйақы береді. Ол сіздің депозитіңіздің тезірек жаңағыдай жинақталуына тікелей әсер етеді. Себебі мемлекет сізге шарт түрде 500 мың жинасаң 100 мың теңге тегін беріп тұр. Дұрыс па? Сондықтан біз ұсынамыз, бір адам мысалы отағасы 2 миллион жинайтын шамасы болатын болса, егер де ол бір адамға 2 миллионға 100 мың қосылады. Ал егер де бала шағасына мысалы балдарына мысалы я мысалы жұбайының атынан ашып бәрін бөліп тастаса 5 депозитке 500 мың. Я мысалы 4 депозитке. Яғни жыл соңында мемлекет 400 мың береді бір отбасына. Сосын несие берер кезде оның сәйкесінше біріктіріп жібереді да, олардың алғашқы жарна пұлының сомасы күрт өскен болып есептеледі. Солай болады. Ол күшті жол екен. Кемінде айына сонда бір адам қанша мың теңге салып отыру керек? 50 мыңға жуық па? Иә, 50 мыңға жуық салып отыру керек. Бір жылда сол 500 үстіне 100 мың теңге сыйақы. 105, иә, 105 мың теңге сыйақы үстіне қосылып отырады мемлекеттен. Сен ай сайын 100 мың салдың да, 200 мың салдың да, бәрібір 100 мың теңге қосылады. Иә, сосын онда осы жалпы ой, ондай айлығым болса, былайынша жинайтын едім ғой деген әңгіме көп та қарапайым. Әсіресе жастардың арасында көп. Мен бір мысал айтайын, енді қаржылық сауаттылықтан ол мен ойлап тапқан нәрсе емес. Бұл дамыған елдерде мысалы көптеген осы ақша жинау теориясын жазған кітаптар бар. Бодо Шефер деген сияқты мысалы, Брайан Трейси, болмаса жаңағы орысша айтылғандар бар, мысалы Богатый папа деген сондай сияқты кітаптар бар, жаңағы Киосаки. Солардан алынған мәлімет, соны кішкене оқып адам зерттесе, одан бір мысал, осы мынау коронавирус көрсетті де, біздің көптеген шығындарымыз артық екен. Онсыз-ақ өмір сүріп жатырмыз қазір. Яғни сол жинақтаған ақшаны қалай болғанда тапқан табыстың 10%-ын осы жинақтау қорына салу, ол соған үйрену керек. Ол қағида қатып қалған. Одан басқа мысалы күнделікті, айына мысалы 50 мың теңгені бірден көп ақша айлық түскен кезде жұлып алу мысалы қиын. Ал сіз былай есептеңіз, күніне сіз әлдеге темекі тартатын болсаңыз, күніне бір пачка темекі аласыз. Бір пачка темекіңіз, бір пачка темекіңіз. Орташа 1000 теңге. Көрдіңіз ба? Ал егер сіз күніне сіз 1000 теңгеден қалтаңыздан салып жаңағы қорға жинасаңыз, ол сізге білінбейді. 1000 теңге деген нәрсе не? Сіз жолда кетіп баратып, балмұздақ жейсіз, болмаса бір бутылка су ішесіз аласыз. Соны алмай жинақтасаңыз, бір айдың ішінде 30 мың қалай жинақталғанын сіз байқамай да қаласыз. Көрдіңіз ба? 30 мың деген ол көп ақша. Бір жылдың ішінде 360 мың ақша оңай жинай алады. Соны мынау баста ұстау керек та, мақсат қойса,
күнделікті тиыннан жинаған нәрсе ақша тезірек құралады. Осы қағиданы мен енді бұл жаңалық емес, осыны ұстанған, істеп көрген адам болатын болса, ақша тезірек жинауға мүмкіндік болады. Бірден көп ақша түседі, үміттенген жақсы ғой, әрине, ақша табам, одан опырып, мысалы, бірден көп ақшаны бірден сала салам деген нәрсе, ол көп жағдайда бола бермейді. Сол психологиямыз алып арылу керек сияқты. Иә. Ал жаңағыдай майда-майда ұсақ күнделікті неден сіздің қалтаңызға салмақ түспейтін ақшадан бөліп тұрсаңыз, сіз қалай ақшаны жиналғанын байқамай қаласыз. Осы жақсы қайда, осыны ұстаса, біз келген өзіміздің салымшыларымыз соны көпшілігін айтып тұрамыз. Одан кейін жаңа отбасы мүшелері дедіңіз ғой, бала шағаның әйелінің атынан ашып қой деп, ал әке шешең бұған қосыла ала ма? Әрине, оларды қосыла ала. Иә, шектеу жоқ. Қанша? Иә, сіздер енді ағайын туысқан бір отбасы мүшелері болғандықтан, сіздер солардың барлығын ашып, несиелерін алдында біріктіруге толық мүмкіндік бар. Өте жақсы сіз кеңес беріп жатырсыз елге. Ал енді мына азаматтар бар ғой, осыдан 10 жыл бұрын ашып қойған депозит. Бірақ аяғы жұмысы қалып қалды. Енді басқа да жағдайлар болып тұрады ғой. Ол депозит күй кетпей ма? Жоқ, депозит күймейді. Депозиттің ішінде ол тұра береді депозит. 10 жыл ашылған депозит болса да, оны әрқашан да жаңағыдай қайта қозғауға мүмкіндік бар. Басты мәселе ол ямаса ұтымды жағы. Себебі осы өзіміз айтып тұрғандай тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесінің жаңа классикалық моделінде кемінде 3 жыл деген заңда жазылған 50% жинақтау деген керек бар. Ал сіздің депозитіңіз 10 жыл болғандықтан сізге мысалы оның ішіне қозғамай келіп жинай бастадыңыз, я болмаса жаңағы ақшаны қомақты ақша бір жерден түсіп оны бірден салсаңыз, яғни сізге 3 жыл күтудің уже қажеті жоқ. Себебі сіздің депозитіңіз мерзімі жеткілікті, яғни ақша салғаннан кейін есептеп шығарып сіздің жаңа бағалау көрсеткішіңіз 16-ға жету үшін может мүмкін 1 жыл кететін шығар, бірақ 3 жыл емес, может 6 ай 18 ай кететін шығар. Қалай болғанда сондықтан ерте ашып қойған депозиттің мерзімінің пайдасы өте зор. Айтпақшы, жас отбасы туралы айтып өтіңізші. Ол енді қателеспесем осы шілденің бірінен бастап, иә? Жас отбасы деген енді бізде енді өзіңіз білетін, біздің банк әрқашанда осылай қарқынды елімізде болған өзгеріске сәйкес, сұранысқа сәйкес өзгеріп отырады, жаңалықтар енгізіп отырады. Осы соңғы кезде осы жас отбасыларға қолдау бойынша сұраныс көп түсті. Сондықтан осындай біз бағдарлама бағыт аштық. Яғни бұл жерде тек қана осы некесін тіркеп 3 жылға дейін мерзім өтпеген жас отбасыларға біз арнайы шарттар ұсынып отырмыз. Яғни біздің ең танымал, көп адам қатысып жаңа арзандатылған шартпен үй алатын нұрлы жер бағдарламасы ғой. Содан айырмашылығы 1%, 6%. Негізі егер біз классикалық модельді қарайтын болсақ, тұрғын үй жаңағы займының, ол кезде 3 жылдың ішінде кемінде 50% жинақтау керек. Бұл жерде біз осы жас отбасыларға мүмкіндік беріп тұрмыз 1 жылдың ішінде. 3 жыл күтудің қажеті жоқ. 1 жылдың ішінде егер сол 50% жинақтап мысалы әкеп салса, 6%-мен несие алуға мүмкіндіктері бар. Яғни 2 жылдан кейін ол қайтадан 5%-ға түседі. Ол өте тиімді, себебі жаңағыдай 3 жыл күтпейді адамдар, және жас отбасыларға бұл тезірек үй болуға мысалы өз септігін тегізіп тұр. Және де ол енді жинаған ақшаға сәйкесінше 2% банктен сыйақы жүреді, 200 айлық есептік көрсеткіш есебінде мемлекеттен сыйақы жүреді жыл сайын. Және де ол жас отбасы екі адам некелескенде қанша уақыт болу керек? 3 жылға дейін, иә. Жұбайы мен жары үйленгенде 5 жыл кеткенде жас отбасыға жатпай ма? Жоқ, жасады ғой, жатады. Бірақ бұл жерде қалай 3 жыл деп айтқан себебіміз негізгі статистика бойынша вот ерте неке бұзылу себептерінің бірі сол осы баспананың болмауы. Сол е ондай да факт. Иә, 3 жылдың ішінде негізінде статистика көрсетіп тұрғандай отбасы қалыптасып қалады. Сол қалыпта 3 жылдың ішінде осы бірін-біріне үйренісіп өмірдің жаңағы ащысын тұщысын бірге көріп жатқан кезде осы жерде қолдау көрсетіп жіберу керек деп сондықтан 3 жылды алып отырмыз. Яғни біздің ойымызша 5 жыл деген олар уже 5 жылда адамдар аяғына тұрып өздері қанша дегенмен басқа шарттармен үй алуға мүмкіндіктер болады деп есептеп отыр. Өзім үшін бір сұрақ қояйыншы. Ерлі зайыптылы ерге, екеуінде табысы бар, екеуінде де депозиті бар. Бірақ енді күйеуі үлкен банктерге қарыз болып кредитін жаба алмай қалуы мүмкін. Ол бір жаңа арестке қойып тастауы мүмкін. Одағы депозитке ақшасын шешіп алып заң арқылы сот орындаушылар. Әйел депозитіне әсер ете ме, етпей ме? Жетпейді. Ол екі бөлек адам. Екі бөлек, өткені екі тұлға ғой. Ашып қойған. Ол бірін-біріне ешқандай әсері жоқ. Ол егер жаңағыдай жұбайының жаңағыдай қиындықтары болатын болса, әйелінің атынан ала беруге болады. Бұл жерде тек қана сол алатын кезде жаңағыдай 3 жыл жинақтаса төлем қабілетін растамай алса, ол кезде ешқандай проблем жоқ. Ал егерде
жұбайын атынан несие алып жатқан кезде ол кісінің жаңағы төлем қабілеттілігін бәрібір растау керек болатын болса, мысалы үш жыл жинамай ақшаны бірден салса, ол кезде жұбайын жаңағыдай қосымша біздің жаңағы созай емші қылып тартатын болса, ол кезде енді әсер етуі мүмкін, себебі жаңағы табыс жетпей қалуы мүмкін. Сол мәселеде болмаса, оның орнына басқа адам тартуға, басқа адам гарант бола алады ғой, басқа адамды тартуға болады, басқа ондай ешқандай несі әсері жоқ. Түсінікті. Сосын енді бізде мемлекеттік бағдарламалар бойынша үйдің бағасын әр өңірде белгіленген баға бар ғой, бізде шаршы метр осындай 1000 теңгеден асып кетпеу керек деген сияқты, иә? Иә, әрине. Қазір енді ең үлкен мегаполистер Алматы, Астана, Шымкент үшін қанша, басқа өңірлер? Енді осы бұл мемлекеттік бағдарламалар аясында салынатын үйлердің жаңағы бір шаршы метрдің құндары белгіленген. Осы соңғы өзгеріске сәйкес осы нұрлы жер бағдарламасында осы 5-10-20 аясында қазір салынатын үйлердің құны Алматы қаласында 240 мың теңгеден аспау керек, әкімдіктер салатын үйдің Нұр Сұлтан қаласында 220 мыңнан аспау керек. Қалған Қарағанды, Шымкент, Ақтау, Ақтөбе, Атырау қалаларында оларда 200 мыңға дейін, қалған өңірлерде одан төмен. Иә, сондай жоққа жаңағы айтқан 5 қалада 180 мыңнан. Яғни Атырау, Ақтау, Ақтөбе, Қарағанды, Шымкент қалаларында, Түркістан бар қазір енді қосылып жатқан, ол жерде 180 мыңнан аспау керек, қалған өңірлерде 160 мың теңгеден үйлер салыну керек. Сол бойынша құрылыс көп деген облыстарда жүріп те жатыр қазір. Енді обаста отбасы банкін құрамыз дегенде біраз елдің арасында алып қашып әңгіме шықты ғой. Бұл тұрғын үй құрылыс жинақ банкі банкрот болайын деп жатыр екен, салған ақшаларыңды қайтарып алыңдар деген сияқты. Енді біріктіру көп ел түсінген жоқ. Осы процесс қалай жүзеге асып жатыр? Енді 11 мамырда мемлекет басшысы осы жаңағыдай төтенше жағдайға байланысты мемлекеттік комиссия отырысында айтылды. Осы сұрақ ол көптен бері өзі қомақталып жинақталып осыған келе жатырмыз. Жалпы еліміздегі жаңағы кезекте тұрған азаматтардың мәселесін шешу, кезекке қою мәселесін реттеу осы заманауи талаптарға сәйкес жүргізу үшін кеңестік жаңағы неден қалған жүйе ғой, қанша дегенмен соны реформалауға байланысты жасалып жатқан нәрсе. Отбасы банк деген бір нәрсені түсіну керек, бұл тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің жұмысына мысалы ешқандай әсері жоқ. Бұл атын қайта өзгертуді керек, тек қана солай түсіну керек, атын өзгерту. Ал бүгінгі сол осы бүгінгі таңдағы бар тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі пайыздық мөлшерлемелер, салған ақша депозиттегі шарттар бәрі сол күйінше қалады, ешнәрсе өзгермейді. Тек қана жаңа айтып тұрғандай бүгінгі таңда әкімдіктердің жасап отырған кезекке қою, мысалы тұрғын үйге мұқтаж азаматтарды кезекке қою, тіркеу, олардың есебін жүргізу сияқты осы функцияның барлығын отбасы банкі жүргізетін болады. Яғни елімізде біздің отбасы банкінің ішінде алғашқы тұрғын үймен қамтамасыз ету орталығы деген құрылады. Ол осы мұқтаж азаматтардың барлығына бір терезе қағидаты бойынша жұмыс жасайды. Яғни бірақ бұның барлығы айналып келген кезде енді тек қана осы уақытқа дейін жаңағы тұрғын үй қатынастары туралы заңға сәйкес белгілі бір санаттағы азаматтар ғана кезекке тұра алатын болса, осы реформадан кейін ол кете категориялардың ішіне тек қана шынымен өз еркімен, өз мүмкіндігімен табыс тауып үй сатып алуға мүмкіндігі жетпейтін азаматтар, яғни мүгедек кісілер, мүмкіндігі шектеулі жандар, я болмаса зейнеткерлер, я болмаса жетім балалар, сондай бір 3-4 категория, 3-4 санаттағы азаматтар қалады. Олар жаңағы тегін үймен қамтамасыз етілу сол бағытта, я болмаса жаңағы арендалық үйге сатып алу құқығын соларға жібереді. Қалған азаматтардың барлығы ешқандай санатқа қарамай ақ, егер де табысы жаңа айтып кеткен қолжетімді сатысына сәйкес содан белгілі бір мөлшерден төмен болатын болса, онда әрбір азамат осы мемлекетке жүгінуіне құқығы болады. Яғни оның табысы бар, еңбектен және кәсіпкерлік іс-әрекеттен заңды зейнетақына ақшасын аударып отыр, бірақ қалай болғанда оның табысы белгілі мөлшерден жан басын шаққанда аспайды. Осындай кісілер осы отбасы банкіне хабарласады да, сәйкесінше біз осы жерде оларды үйлестіреміз, есебін жүргіземіз. Сосын жаңағы осы нұрлы жер бағдарламасы аясында салынып жатқан кредиттік үйлерді үлестіру арасында сонымен айналысамыз, және де табысына қарай біз бағыт беріп отырамыз. Яғни жаңағыдай табыстар егер бір минималды күнкөріс мөлшерінен төмен азаматтар, олар сәйкесінше жаңағыдай сатып алу құқығын арендалық сол бағытқа жіберіледі. Екі жаңағыдай күнкөріс мөлшері 65 мың теңгеге дейін жан басын шаққанда табысы бар азаматтар, олар сәйкесінше қазіргі осы нұрлы жердің құрамындағы бақыт отбасы деген бағдарлама бар, 2% жылдық мөлшерлемесі өте төмен, соған жіберіледі. Оған енді әрине көптеген жаңағы біздегі бүгінгі таңда бар жаңағы көпбалалы отбасылар, толық емес отбасылар және мүмкіндігі шектеулі баланы тәрбиелеп отырған отбасылар, солар осындай жаңағы бақыт отбасына жіберіледі.
Сәйкесінше одан жоғары 101 мың теңге дейін, яғни 3.1 минималды күнкөріс мөлшерінде дейін табыс бар азаматтар жан басын шаққанда. Олар осы шаңырақ бағдарламасы аясында үймен қамтамасыз етіледі, соларға жүгінуге болады. Жалпы айтқым келгені, бұрынғы кеңестік жүйеден қалған, яғни әкімдікке барып тіркеліп маған үй керек деген ондай белгілі, мен мындай бір заңға сәйкес осындай белгілі санатқа сәйкес келем деген нәрсе ол болашағында болмайды. Санат болмайды, тек қана себеп бүгінгі таңда бюджеттік салада жұмыс істейтін, яғни әскери азаматтар кезекке тұра алады. Ал басқа салада мысалы өздеріңіз сияқты журналистер, сіздердің мысалы балаларыңыз көп емес, мысалы 3 балаңыз бар, бірақ жұбайын 5 адамсыздар да отбасында. Сіз жаңағы айтқан 12 категорияның 12 санаттың ешқайсына келмейсіз. Мен ешқандай статус берілмеген. Бере алмайды, сіз акиматқа барып, әкімдікке барып кезекке тұра алмайсыз. Яғни мемлекеттен жеңілдетілген шартпен үй сұрауға сіздердің ешқандай құқықтық негіз жоқ. Осы келеңсіздікті, яғни тепе-теңдік жоқ қой бұл жерде. Осыны алып тастау үшін, яғни әр азаматтың табысына сәйкес оған тең құқық беру үшін осы жүйе жаймен-жаймен қадам-қадаммен енгізіліп жатыр. Отбасы банкі, яғни жаңа заңға сәйкес қазір бүгінгі таңда отбасы банкі келесі жылдан бастап іс әрекетін бастайды, соған сәйкес жұмыс тобы құрылып, көп деген заңдарға қазір жұмыс тобы жұмыс істеп жатыр, өзгерістер енгізіледі. Яғни соның қатарында жаңағы айтып кеткен тұрғын үй қатынастары заңға да өзгеріс енгізіледі. Яғни осы жүйе қалпына келіп жұмыс істеп бастаған кезде әрбір отбасы белгілі жаңағы санатта болмаса да ол табысы, тағы айтып кетейін, жаңағы белгілі мөлшерден төмен болатын болса, яғни ол мемлекеттен көмек сұрауға, мемлекетке жүгінуге арзандатылған шартпен, арзандатылған пайыздық мөлшерімен үй алуға жүгінуіне мүмкіндік пайда болады. Жалпы өзі бізде кезекте тұрғандардың саны қанша шамамен? 530 мың республика бойынша бізде. Республика бойынша 530 мың, иә? Иә, 530 мың шамасында тұр. Және де ол кезек әрдайым әкімдіктер тарапынан бүгінгі таңға дейін тазаланып келді, яғни үй алғандары баратында олар шығарып тастап жатыр. Бүгінгі таңда ол осы кезек тұрған азаматтардың базы қалыптасты. Онымен біздің қазір толыққанды біз интеграциямыз бар. Яғни ешқандай сырттан емес, бізге келген азаматты біз ол базада тұрған жоқ па, біз банк тарапынан өзіміз тексеріп анықтай аламыз. Мысалы жаңағы шаңырақ бағдарламасы бойынша айтып кететін болсақ, жаңағы 86 жыл мен 2010 жылы азаматтардың өтінішін қабылдап жатырмыз ғой. Олар өтінімді қазір банкке келудің қажеті жоқ, тек сайт, біздің банктің сайтына кіреді. Кірген кезде сол жерде қолжетімді баспана деген парақша бар, сілтеме бар, соны басқаннан кейін тізім шығады, соның ішінен шаңырақ бағдарламасы таңдаса, оның алдынан бір терезе пайда болады. Соған өзінің жаңағы ЖСН-ін, ИИ-ін және телефон нөмірін теріп салса, бірден жауап келеді, сіз бағдарлама шартына сәйкес келесіз, я болмаса келмейсіз. Яғни 11 жылы болса, бүгінгі таңда сәйкес келмейді. Көрдіңіз бе? Яғни сол ол қайдан шығып тұр? Яғни бүкіл осы қазіргі елімізде бар кезек тұрған азаматтардың республика бойынша базы қалыптасты, біз онымен тығыз байланыс орнатып тұрмыз онлайн. Біз соның ішінен өзімізге керекті ақпаратты содан алып отырамыз. Сосын өзі елдің арасында шағым көп қой, 6 жыл болды кезекте тұрғаным, осы неге менің кезегім жылжымайды деген сияқты. Бұл жерде кінәрат, кінә кімнен сонда? Кінәрат деп айтуға болмайды, өйткені енді әркімнің ойы әртүрлі. Негізінде осы уақытқа дейін бұл жұмыс шамалы қай жағын айтса болады. Ақпарат бар, бірақ ақпарат алатын көздер көп. Әрбір әкімдіктің құрамына кіретін, мысалы тұрғын үй басқармасы, анау басқарма, мынау басқарма, сол жерде оның қарамағындағы мысалы мемлекеттік коммуналдық жаңағы кәсіпорын оның сайтына кіру керек та. Адам жаңағы ақпарат іздеген кезде өзінің қай жерде тұр, неге іздеген кезде ол шатасып кетеді. Ана жаққа жүгіну керек, мына жаққа жүгіну керек, мынаған бару керек, соның бәрі біріктіріледі де. Бұл жерде отбасы банкінің құрамында жаңағы алғашқы тұрғын үймен қамтамасыз ету орталығы ашылған кезде бұл жерде ашықтық, жариялық принципі негізінде бір терезе қағидаты бойынша мен нешінші тұрмын, мен кезегім қалай жылжыды деген мәселені сол жерден біреуге болады. Яғни көптеген жағдайда халыққа ақпарат дұрыс жетпей жатты, мәселе сонда. Сондықтан түсініспеушілік болып жатады. Біреуді алып тастайды, ол сосын кезегінде алып тастаған кезде кезек жылжиды, жылжыған кезде ол азамат өзінің құқығы бар, барып сотқа беріп өзінің жаңағы құқығын дәлелдейді да, оны қайтадан орнына әкеліп салған кезде сәйкесінше одан кейін тұрған азамат. Енді платформа негізі ашық болу керек қой, бәрі көріп отыр. Бүгінде ашық ол барлығы. Тізім барлық жаңағы сайттарда тұр, бірақ соны қалай кіріп қалай атын адамдар көпшілігі білмейді, ақпарат жетпей жатады, мәселе сонда. Ал ол сайт, ол бүгінгі таңда ол баяғы 90-шы жылдардағыдай қағаз күйінше жүргізіп біреуді ішіне кіргізіп жіберді, ондай жоқ. Ол нақты, өйткені оның артынан біздің осы бас прокуратура тарапынан, прокуратура органдарынан әр сайын тексеріліп, әрі қадағаланып отырады. Жансұлтан Мырзабековтің
қаржылық сауаттылық дейміз, біздің өз халық қор жинауға қаншалықты үйреніп келе жатыр? Біздің қоғам. Қоғам енді үйреніп келе жатыр. Кешегіден бүгінгі күніміз жақсы деп айтуға болады. Себебі нарықтық қатынастарға күнделікті біз қадам-қадаммен алға қарай жылжып келе жатырмыз. Оқып жатырмыз, үйреніп жатырмыз. Мынау ғаламдық жер шарындағы бүкіл елдермен қазір шекарамыз ашық, интернет бар, сондықтан үйреніп жатырмыз. Әлде болса да ол жағынан енді кенжелеу бар деп айту керек, мойындау керек, өткен енді ауруын жасырған өледі дейді, бірақ қанша дегенмен сол бағытта соларда осы біздің жалпы елді, халықты қаржылық үнемділікке, өзіне ғана сенуге, тек қана біреуге жаңағы мемлекетке сеніп, болмаса біреу маған үй береді, ондай масылдық идеологиядан кетуге жұмыс жасап жатырмыз, үйретіп жатырмыз. Өзгеріс бар. Әлде болса да, бірақ енді көш үйретіледі дегенге сенеміз. Біздің енді қазақ халқының өзі шамалы жайбарақаттау мінезіміз бар. Ол бірден бола қоймайды. Бірақ кешегіден мысалы депозит ашып жатқандардың саны да мысалы бүгін мысалы көп. Өйткені осы соңғы 8 айдың өзінде мысалы Астана қаласына 24 мың адам жаңадан келіп депозит ашты. Депозит ашу деген сөз, яғни олар осы жүйеге сеніп ақшасын басқа неге жұмсамай. Өйткені өзіміз коронакризис көрсеткендей біздің көптеген күнделікті бұрынғы өміріміздегі шығындарсыз-ақ өмір сүруге болатынын көрсетті. Шетелге барудың қажет жоқ, қымбат той жасаудың қажет жоқ, я болмаса қымбат көлік мініп, я болмаса жаңағыдай күнделікті ресторанға барып тамақ ішу, я болмаса кафеге барып тамақ ішудің қажет жоқтығын көрсетті. Сол жинақ. Одан сіз мына штаттан тыс кеңесшілеріңіз де әсіресе әлеуметтік желіде қоғам жақсы жұмыс істеп жатыр. Оның да пайдасы бар. Иә, біздің ол бойынша жаңағы қаржылық сауатты көтеру бойынша біздің консультанттарында көмегі зор. Олар өткен тікелей сол адамның отбасына барып, жұмыс орнына барып, күнделікті әлеуметтік желілерде олар бәрін түсіндіріп айтып жатыр. Біз де қолымыздан келгенше ол жұмысты күнделікті жүргізіп жатырмыз. Енді дегенмен халық арасында бағдарлама түсінбейтіндер көп қой. Сіздерге желіге жазу мүмкін, сайтқа жазу мүмкін. Қаншалықты кері байланыс орната алып жатсыздар сұрақтарына жауап беру уақытында? Бізде енді мүмкіндігінше максималды түрде біз осы мезетінде жауап беруге тырысып жатырмыз. Біздің мысалы өзіміздің осы Instagram желісінде де, Facebook-та да парақшаларымыз бар. Сол парақшаларымызға сәйкесінше жауапты адамдар келген сұрақты қараусыз қалдырмай, мүмкіндігінше тез жауап беруге дайындап жатырмыз. Жақсы, менде соңғы сұрақ. Енді біз көріп отырған талай баспана мұқтаж азаматтар үмітті шығар, тағандай алдағы уақытта бағдарлама шығуы мүмкін деп. Қандай да бір жобалар бар ма жасалып жатқан? Негізгі барлық жаңа болып жатқан бағдарламаларын жаңа айттық барлығымыз. Әрине, біздің банк айтып тұрмын ғой, өзіміздің еліміз сияқты өсіп келе жатқан банк, әрқашанда қандай да бір қоғамда, мысалы осы экономикада өзгерістер болып, толқулар, ағымдар былай жылжып жатса, соның сұранысына сәйкес жаңа бағдарламалар пайда болады. Өйткені біздің басты мақсатымыз бүгінгі таңда осы мүмкіндігінше біздің банктің барлық қызметін онлайн форматқа көшіру. Сол бойынша көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Ол банктің стратегиялық мақсатында да көрсетіліп қойған. Бүгінгі таңның өзінде көптеген жаңалықтар пайда болды. Осы мынау елімізде болған коронакризистің бір пайдасы деуге болады. Көптен бері банктің жоспарында тұрған мәселелердің барлығын оны жаңағыдай теориялық негізде былай жасаймыз, былай жасаймыз деген кезде жасау керек уақыты келіп қалды аяқ астынан. Сол кезде жасады. Мысалы бүгінгі таңда депозитті үйден шықпай ашу мәселесі, яғни биометрия деген ұғым бар. Сіздің суретіңізге қарап ақ сіздің сол өзіңіздің мақсат екеніңізді сол базамен салыстырады да дәлелдеп, сіз мысалы өзіңіздің қызметіңізді атқара бересіз. Ол үшін бұрын ондай қызмет жоқ тұғын. Сіз банкке келіп менеджер сіздің сіз екеніңізді құжатыңызға қарап растау керек болған. Сондай мәселелер қазір көптен енгізіліп жатыр. Ол мен тек қана айтқан бір ғана момент депозит ашу бойынша. Одан басқа жаңағыдай мерзімнен бұрын депозитті жауып тастау, сондай бір көптеген қызметтер, банкке келетін қызметтің қазір бәрін қысқартып, біз онлайн форматқа көшіріп жатырмыз. Соған сәйкес ол жаңа өзіңіздің сұрағыңыз дұрыс. Алда да осы жаңадан бастап жатқан бастамалардың дұрыстығын, бұрыстығын уақыт көрсетеді. Уақыттың талабына сәйкес жаңа бағдарламалар болады. Жаңа бір сұрақ есіме түсіп кетті. Депозиттегі ақшаны шешіп алатын болсаң, 3 жыл өткеннен, 5 жыл өткеннен кейін сыйақылар алынып тасталады, иә? Жоқ. 3 жылдан асқан болса, сыйақы алынбайды. 3 жылға дейін болса, сыйақы алып қалады. Ол заңда солай жазылған. Заңның талабы сондай. Яғни ол депозит сіздің мақсатты үй алуға ғана жұмсалуын, сол үшін ғана мемлекет сізге көмек беріп отыр. Ал егер ол депозит жаңа ақшаны мемлекеттен алып, оның пайда көру ретінде оны азаматтар өйтіп теріс пайдаланбау керек. Енді ғимаратта сізді 100 адам күтіп отырған білемін, уақытыңызды бөліп жиналысты тоқтатып қойып сұхбат беріп жатырсыз. Әр адам баспаналы болсын деп тілейік. Иә, әр қазағым баспанасы, әр қазағым баспаналы болсын деген жақсы тілек. Соған бәріміз бірге жете берейік. Осы бірінде де аман есен құтылайық. Иә.
табысты болыңыздар. Жақсы, рахмет. Құрметті көрермен, Бақ.кз ақпараттық порталын оқып, желмая жобасын көре жүріңіздер. Келесі эфирде жүздескенше, айымыз жарық, күніміз нұрлы болғай.